Елімізде 2017 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап жаңа автокөліктерге әрі ГЛОНАСС жедел жауап қайту жүйесінің енгізілуі міндеттелді. Ол арқылы құтқарушылардың апат орнына жету уақытынан ағырлым қысқартуға болады. Өскемендегі отандық автозауытта арнайы тетігі бар көліктер құрастырыла бастады. Тетік іске қосылған сәттен көліктің орналасқан жері, бағыты мен жылдамдығын анықтауға болады. Апат орын алған жағдайда да жедел хабар алу мүмкіндігі бар. Бұл өз кезегінде адам өміріне араша болуға үлкен мүмкіндік, дейді мамандар. Производители и импортеры сейчас имеют... 2017 жылы 1-ші қаңтардан бастап, Лада Веста маркасына міндетті түрде осы тетік орнатылады. Ол GSM желісі арқылы жұмыс істейді. Жалпы кедендік одағы үшін жедел жауап қату жүйесі 2020 жылдан бастап міндеттелмек. Еліміз үшін тың жүйені сәтті орнатылатынына сенімдімін.